Ана аспан кеңістік көбейіп жатыр. Өмірдің тіршіліктерін Алла Тағала бізге құпиясын ашып жатыр. Бұрынғы біздің аталарымыз білетін қаншама құпиялары бар, қаншасының біз және тек қана оны біз тек қана аталарымыз ғана білді, соны алу емес қой, біз әлемнен алуымыз керек. Қытайдың өзінде де жақсылықтар тұр. Қытайдан соншама біз зұлымдық көрсетіп отырмыз. Сонда біз неге Қытайдың жақсылығын алмау үшін де жек көруіміз керек? Біз жек көруге болмайды ондай. Өйткені Қытайдың ішінде де ол жақсылықтары бізге қазір қаншама нәрсенің бәрін Қытай жасап беріп отыр ғой инемізге дейін. Біз соның ішінен соны жақсылыққа қызмет еткізуіміз керек. Міне қазақ халқы әлемге мына ең Құдайдың халқы болып қазақ халқы әлемге сол Құдайға жақындатқан халық айналуымыз керек. Бірақ сол үшін біздің арамыздағы мынау атыңды қазақшалай беру мінекі опасыздар, сатқындар. Түбі олар ұлттың сатқындығы болып алады. Мына латын тіліне ауыс біз ділдің не екенін білмейтіндер, мына ділді біз түзейміз деп қазақ халқын осындай ана надандыққа байлап жатыр. Яғни қазақ халқын оятпаудың тәсілдері. Енді көшедер көшеге шығып ел билікті ауыстырсаң деп қайта-қайта неге болады? Біздің бір әйеліміз осында жүрген әйеліміз қана көшеден әйелдермен бірге көшеге шығып соларға барып оралап қайтыпты. Бізге ана үйіңді бер, бізге жан көмек бер, жәрдем бер деген. Ана пәтерге ме бір сондай барған ғой. Мен қап дедім. Енді қазір сол маңдай көзден ажырап қалып мінекей ақпарат келтіре алмай отыр. Сөксе істіп жатыр. Сонда не қазіргі шамалда болса оянып атқанларында қайттан ұйықтатуға иман ұрлауға осындай қазір қызмет жасап жатыр. Ол біздің топтың арамызда тұр. Бірақ Құдайға шүкір топтың арасында соны біліп отқан әйелдер бар. Маңдай көз айтылған соның жаман екенін түсіндіріп жатыр. Мен үндемей отырмын. Оны істеп жатқанда көбісі еркектер, яғни едек бас еркектер. Олар өздерінше ол бір намыс көшеге шығарамыз, ел билікті ауыстырамыз, жоқ болмайды. Енді қазір не? Біз қазір осы ақты көбейтін Абылай хан бабаның басында қорымды көтердік. Қорымдағы бізге есімдерін берді. Иә, 17 шейіттерін кеше көрдім. Және 7 әулі. Ол әзірге құпия. Оны ашуға болмайды. Бізге арасында шақырған кезде ғана өзіміз сол тақваларды, соларды алып барып, сол жерден жалғанып отырамыз, дерек алып отырамыз. Яғни ол жерде көбінесе мына қан қысымын қандағы шайтан жағатын жер. Күнің кеше сен жатып ең, оның қандай болып қалды? Бәрі де айтады, біз сол жерге арқамызды тигізбек, біз керемет бірден-бірден сылып алдық дейді бәрін. Тұмауымды сылып жоғалып кетті өзінен өзі деп жатыр да. Соны топтап отыр ғой. Сондықтан біз ол жерді таза ұстауымыз керек. Ол жерде әзір өйткені біз ол жерде аттар есімдер аталмағаннан кейін тек Алланың өлшеніп тұрған нәрсесі ғана біздің істеген сауабымыз ғана беріледі. Егер де сенің сауабың оған жетпейтін болса, сен ол жерге 100 рет барып жатсаң да саған берілмейді мінекей. Өйткені ол жерде аттарын жабық тұр. Сол сияқты Абылай хан атаның басындағы шейіттердің 17 адам бас жабық тұрған кезде ана қасиеттер берілмейтін еді. Енді 17 түрлі қасиет. Міне көрдің бе? Әйелдік садақшылық бар, өткен жүзіктің көзінен өткенде өткен қимылдайтын, осы сонда анау емші де бар, тауас алапат күш, тау тасты қопаратын, осының бәрі енді әбзел тол. Сол қан, енді ол қан басқарып тұр ғой енді, қан оны бөлек енді. Сонда қан ол бір сөзін басқарып, енді ана 17 қасиет сол жерден қан арқылы берілейін деп тұр ғой. Сол 17 қазақтар және күші жерден аутизм мына. Мұл даун аурулары жазылады деп отыр. Жазылады деп отыр. Енді оған үшін сол халық дайындау, бірақ сондай жақсылықты көрсетпеу үшін қазір не біздің өзімізден арпыса итше үріп отқандар бар. Мынау не ол не Абылай хан ата ол анадан жер. Ай айналайын бұл деген жақсылық қой, мен кім болса болсын. Сен жақсылыққа сон қуансай, қазақ халқында осындай жеріміздің де қуат шығып отқанына қуансай десе, соны Құрандағы мынандай айтты. Мұхаммед деген сен ойпаттар басып өткенде шайтандардың ызаланды деген. Яғни ол ойпат жер ғой. Біз әрбір ойпатты ашқаннан сайын біздің қазақ еліндегі мына шайтандар ызаланады, олардың қарама қарсылады. Қалай да соған сон көрсетпеуге тырысады. Біз ақпараттан жылатпауға тырысып жатқанның себебінің бірі сол. Әкімдердің өзін қарсы отқан сөр. Міне яғни шайтандар ызаланып жатыр. Бұл неге былай болды деп. Бұл мен бірақ біз тоқтамаймыз. Бізге қазір қарама қарсы осыған қазір қазақ халқының дін амандығын қалыптастыруға, қазақ халқының осы болашаққа деген осындай біздің бірлігімізді, елдігімізді сақтау үшін біз осындай Алла жолында соғысуға ең бірінші қарама қарсы бізге ең үлкен ел биліктен де, масқаптан да, анау отырған іріп отқан иттерден де ең қауіпсі өзінің арамыздағы аққу сұңқарлы. Солар білдіріп отыр мінекей. Бұлар қалайда халықты сол қайда осындай жетелеп алып келіп мына ата жолының абыройын берін көтеруге олар көрдім іштарлық мінекей. Іштарлық жасап отыр. Іштарлық бар жерде дін жоқ.
қазіргі жаңа айтып отқан дін саясаттан бөлек деген ол ішіне сыймай отыр. Іш тар болып отыр. Іш тарлық бар ма? Дін жоғалып кетті. Қазіргі міне Тоқаев 200-ді. Өйткен себебі неге? Оның маңдағы қазір тұрған Назарбаевтың қалыптастырған билігінің бәрі 200-ді. Осының қазір алған сынақтысы 7-іне сынақ түсті. Ішіндегі 7 байға сан олардың дәулетті арнат, ұрпақтарына азап беріледі. Мінекей, осы ескерілді. Яғни биліктегі 7 адамға сынақ түсті. Ашықтан ашық сынақ түсті. Дариғаның өзін ескерту берілді. Егер де Дариға бұнысын доғармайтын болса, енді қалай болатынын өзінен көреді. Үлкен қай қасірет келеді. Енді Назарбаев өзінің ұрпақтарын құтқарылмағанда, өзінің өмірге келген өзінің балаларының тағдырларын түзелмейтінде, мемлекеттің тағдырын түзет деген мынаны қалыпты, осының бәрі шірік нәрсе ғой, оның бәрі. Бос нәрсе ғой. Адам өзінің отбасының тағдырын қалай болатынын білмей тұрып, мен елді құтқарамын, мен осындай мына ділді арттырамын деген деп болған бәрі осылардың бәрі әбілестің ұрпақтары мінекей. Бірінші әбілестің ұрпағы мінекей өзінің елбасымыз Назарбаев. Жақсы бол, қызмет жасады, іскер шығар. Бірақ ісмерлік қыла алмады. Мына халықты рухани қайта төмендетіп жіберді мінекей, соған келтірді. Тоқаев соны қазір әрі қарай жалғастырып жатыр мінекей. Бұның өзі бірақ бізге қолайлы. Себебі неге? Енді көшеге шығып, қазір біз енді Құдай қаласа алдымызда Қабанбай батырдың басында 31 тағы сақшы жатыр. Өзінің сарбаздары жатыр. Абылай ханның кезін сосын. Сол 31-дің атын, оның қасиетін, оның руын біз анықтауға жұмыс істеп жатырмыз қазір. Құдай қаласа келесі аптада біз Қабанбай батырдың басына сапар шегеміз. 11 адамға жол түсіп тұр. Сондықтан қазір ұрпақтар қозғалмай жатыр. Мен ұрпақтарымды оятыңдар деп отыр. Қабанбай ауылынан барып құрбандық шалып, соларға көрсетеміз. Мінекей, сендердің аталарың мына жерде жатыр. Біз соған келіп тұрмыз, той Астанадан деп. Сосын басына тас белгісін қоямыз, енді өтетінін көпір қоямыз, сондай-сондай жұмыстарды атқарып келуіміз керек. Сонан кейін мінекей Қытайдың ар жақтан келетін көп нәрселер жабылады. Қытайдан қауіп жағылады. Біз де қазір Қытайдан қорықпауымыз керек. Біз қазір мына көшеде жүрген, анау жүрген, көтін ашып жүрген, шалбарланып жүрген, жалаңбас жүрген үлкен осылар, бұлардың бәрі жоңғарланып жатыр мінекей. Осылардың осы еткені ертең бұлар жерден ажырады. Бұлар ертең өлгенмен де жерді былғайды, қайтты нәсіл болып шығады, біздің ұрпақтарымыз жалғанады. Сондықтан қазір біз осыларды қалайда мына Назарбаев те өлмесін. Бұлар да өлмесін. Бұлар әбден қартайып, өзінен қателіктерін білсін. Мен тілеуім сол да. Тазарып кетсін. Ең болмаса, өзін ең болмаса тәубеге келіп кетсін. Қазіргі отырған Қазыбек Иса не латын тілді отыр. Осылардың бәріне Алла Тағала азап берді. Бірақ оны түсініп отқан жоқ. Өйткені неге? Бұлар қазір өздері ден сау, шырт-шырт түкіріп отыр халқына. Себебі неге? Осы халықтың жамандығын әуелі соған жинау керек. Мысалы, сондай адамдарға, басшыларына, мына халықта қазір көбісі білмейді деп отыр ғой. Білмей қателесті дедім, мен атымды шында оп деп тықысқартқан, ұяттығым, мен Құдайға қарсы шыққан екенім деп оны алып тастайтын болса, соның жамандығын алады да, соны ұйымдастырушына барады. Мінекей, соның баласына қонады. Мына солай қазір біз соны аударуымыз керек. Сол аудару үшін қазір бір адамды болса күресуіміз керек, әруақтардың басын көтеруіміз керек. Қалайда біз ақты көбейтуіміз керек. Сонда ғана бізде бірлік болатын болса, бір тәуірдім жаңа 7 ел бірлік келсе, енді қара қатындарға сынақ түсті. Қара қатындарға мезгілмен сынақты қара қатындар деген қазір шашын қиып саған, шалбарланып жүрген, кеше ғана мені біреу кәдімгі еркекше боқтап отыр да, осы астында тұрады екен. Кәдімгі мен оны ондай боғазы мен айтып көрген емеспін кезінде. Бір қанша сол енді мас болып жүргенде айтпайтын нәрсені қарсылық ішіндегі оянып оянды. Соны мені соны не отыр, мысалы сондайларға енді ұрпақтарына сынақ түсті. Көп солдың ұрпақтарының тағдырлары алынып қалып жатыр. Олар шошқа сияқты өзінің ұрпақтарын жеп жатыр. Сол қара қатындарға сынақ түсті. Енді жесір еркектер көбейеді. Бір осындай дәмілдемін сөйте мына халықтың арасында қазір осы ауру індет көбейеді. Қазір былтыр осындай жағдай болды ма? 42 айында осындай жып-жылы осындай халықтың егінін жинап алсын деп бұған қар жауып кетті аяқ астынан. Міне осының өзі қазір мына осы Абылай хан атаның басын көтерілгені, аруақтарын қосылып жатқаны, халықтың әлеуметтің топтың қалыптасып жатқанының өзі біз ауа райының өзіне сонда ықпал беріп жатырмыз мінекей. Біз енді қазір Шыңғыс хан бабамызға дейін сол қаншама аруақтардың басы көтерілу керек. 100 есім емес, біз енді ең болса жылына 100 аруақты қосып отыруымыз керек. Міне есім деген сол. Енді 32 Қабанбай батыр менен қосыла ма? Мына жерден 18 қосылып тұр ма? Қанша болып тұр енді? 50 болып тұр. Жетеу. Иә. Сосын тағы жетеуле қосылып тұрмын. Міне жетеуле ол енді тақуалыққа бізге өзінің жасырын оған ол дәрежеге жалпы халық барғанменен
Ол болмайды, ол әуелі тақуалын ұстану керек, сонан өту керек, сосын ұлсат болу керек. Мінекей қазір 57 болып тұр ма, енді Құдай қаласа ар жағында мына Жақып пайғамбардың басын әлемге жариялаймыз. Жақып пайғамбар еврейлердің атасы біз жер бізде деген. Ол бірақ енді біз қазатын бізде қазір оған дайын жоқ. Еркектердің өзі дайын емес. Жақып пайғамбардың басында 39 әуле бар, бірақ неше әуле бар екенін білмеймін. Оның түбін шығарамыз. Соның өзі күш қой мінекей. Сол әулелердің аттары жайланған кезде біздің аталарымыз ғой айналып келгенде. Оның өзі үлкен бан. Сол сияқты Құт пайғамбар ойсыл қараған батында 91 әуле бір анамыз жатыр мінекей. 91 әуле Ақтөбенің өзін бір ақ жерден көтерілейін деп тұр. Міне осылардың бәріне қазір міне біз әлеуметтік топты көбейтуіміз керек. Біз қалайда шегінбеуіміз керек. Енді ата жол еңсесін тіктеді. Бұл жерде қазіргі біздің мына ағылдың кезінен мен керемет болдым дегендер осылардың озбырлықтарын бұның бәрі әшкере жария бола бастайды. Бұлардың бәріне сынақ түсті. Көбісі о дүниеден өтеді. Кеше ғана мен ағылменен кездестім. Құран оқып отқан кезде құт бір дастархан басында Құран отқан кезде мына ата жолында аққу сұңқар болып ақыретке өткенген деп соны қуанып кетті. Яғни ол көбейді, қуанып кетті. Яғни сондай жағдай келе жатыр да. Міне осындай жағдай өткені сол ағылға солар барып қайттан қызметке тұрады. Соның сабына барып. Міне осындай жағдайға қазір біз келдік. Бұл бір қуаныш емес айналып келгенде. Өйткені қазақ халқына екі түрлі Алла тағала жол беріп қойып еді. Бірінші осы ел мемлекетіміз құрған кезде ата жолы болып ашылды ғой. Қанша 1097 жылдары ашылды. Ата жолы болып қоса келді, қаншама қалт көтерілді, сол қалпымен зерттеу керек еді, сол қалпымен тәртіпке келу керек еді, шариғат бәрін бүгіре қосылу керек еді. Сондай кезде біз бұндай емес, біз бұл уақыттарда біз әлемге үлгілі ең бейбіт Құдай патшалығында өмір сүретін халық болатын едік. Біз өмірге қаншама ұрпақтар қазір номадты ұрпақтар келіп жатыр, солардың бәрін қазір жоғалтып алып жатырмыз. Сол балалардың бәрін ертең қашыннан қиылады, өйткені оны әке шешесіне текті берді мынаның тәрін, бірақ оған арам тамақ беріп путына кәдімгі қыз болса шалбар кезіп сөйтіп арамен жатқаннан кейін ол сәйкес келмегеннен кейін өз тағдырын жеп жатқаннан кейін оның жастай оны алып кетеді. Осындай жастардың өлімі көп болады. Немесе ертең шамалы ол аяғынан тұрып басқа теріс қылықтарға ала бастаса ол кезде ол да сол қыршыннан қиылады. Жастардың осындай біз қай қасіретке. Сонымен бірге мына ел билік алдында біздің барлық осы дін саясаттан бөлек дін деген сендер масхаб деді. Алдында анау тұрған шашын жайған көтін ашқан дінді білмейтін енді қазір сол қорғаныс министрі отыр ғой Ермекбаев. Осылардың бәрін дінді басқартып қойды. Міне бұның бәріне ібілістің ұрпағы. Енді қазір біз ақпараттың жүйеміздің бәрі тұрған дінсіздік. Біздің киномыздың бәрі дінсіздік. Кенесары хан басын жалаң бас күйнеге түсірген сол тұрған ертең олардың бәрі жазасын алады ғой мінекей. Қазір қарап жатсаң шетелден көшіріп алған қолдан тарихи оқиғалар жасап жатыр да осылардың бәрі ертең соның жауабы береді. Дәл сол қалай күйіне түсірсең сен де ертең ұрпағыңды сол тағдырды Алла тағала жүктеп береді мінекей. Бұның бәрін түбі түзеледі. Енді бұл екінші жолы біз мына қалайда біз осындай індетпенен қазір бізде елімізде соғыс болмау керек. Біз ел билік төңкеріп тастаймыз деген оның бәрі ақымақтық, төңкерткізбейтін дарбақтар. Біз қалайда сол ел билік қазір іштен іріді, қарама қарсы арасына қорқыныш түсті, қарама қарсы сөйтіп халықтың айтқанына осын бейімделе береді. Халық қазір неге сұрау керек? Біз дүниені емес, біз ар-ұят сынауымыз керек. Біз дүниені емес, біз қазір мінекей балашағымыз ұрпақтарын не білім беріп жатырмыз. Соныңыз керек. Біз қазір әуелі өзімізден бастауымыз керек. Анау отырған сол Тоқаевтан бастап, ана бастарын ең болса 40-тың жауатын болса, аянына жалғаннан әретті. Міне қазір біз халықты киіндіруіміз керек. Қанына жаулығын етегін жауымыз керек. Болашақта енді 2 жылда Құдай қаласа біздің қыздарымыз етекпенен көшеде мақтанатын болады. Оған сен шешіндіре алмайтын боласың енді. Сен шешіп шалбар кидесің де сондай қыздар шығады мінекей. Өйткені мына қазір ақ көбейіп жатыр. Мына әсіресе мына жас қыздарға олар тез оянады. Оларда ар ұят мына бұрынғы ғылым қалында тұрған оның тегінен бұрынғы өміріндегі әдетін қайталай бастайды. Орамал тағады. Сен сондай соғысқа біз келе жатырмыз енді. Сондықтан соған жетпесін біз күні бұрын алдында шешім шығаруымыз керек, халықты киіндіруіміз керек. Қазір қандай емнің де барлығы осы Құдай арқылы, Құдайдың барлығын менен қияметтің шынын, ұжданның дұрыстығы арқылы барлық ауруға шипа түсіп жатыр да.